Сіздің автокөлігіңіз егерде жылжаң автокөлік болған болса, әрине 0,20 фе майын құюға болады. Біз қазір сізге осы май туралы бірнеше ақпарат бере кететін боламыз. Енді бұл политеч майының мағынасы, яғни полиальфа-олефиндер, полиальхилен гликольдар және полиэфирден тұрғандықтан политехнология, яғни политеч болып аталады. Политеч майы оспа технологиясында дайындалған, әрине патенттелген, әлем бойынша тек қана осы Кронеол брендінде ғана бар. Бұл жерде FM мағынасы сіздің моторыңыздың отын шығынын азайтады. Сая бойынша 0,20, әрине бұл сұйық май, бірақ сұйық бола тұра, бұл сіздің моторыңызды өте жақсы изностан, жаңағы агрессив изалары болған жағдайда жақсы қорғайтын болады. Асия бойынша S5-S6, бұл жерде бензин және турбиналы, дизель, жеңіл дизельді турбиналы қозғалтқыштарға құюға болады. IP бойынша SP түсінікті, бұл 2020-дан бастап шыққан автокөліктердің заманауи талаптарының бірі. Бұл жерде характеристикасы айтылған екен. Бұл жерде Асия бойынша S5-S6 кез келген еуропалық автокөліктерге, IP кез келген американдық автокөліктерге, LSA кез келген жапондық және азиаттық автокөліктерге құюға болады, еш ойланбастан. Оған дәлел астында бұл немістерде BMW, Америкада Ford, Mercedes, Opel, Chrysler, Fiat секілді және жапондық автокөліктерге де құюға болады. Бұл жерде майдың индекс связка 176, ол түсінікті. Температура, ыстық температураны бізде 228 градусқа дейін көтере алады. И бұл жерде біздің сөзімізге дәлел, бұл 4-ші және 5-ші базалық майлардан дайындалған себепті -60 градус. Бұны Антарктикаға барып айтасаң да, бұл май қойыланбайды деген сөз. И бұл жерде челосының числасы түсінікті, жылжаң автокөліктерге полнозоне май құйылмайды мүлде. Сол себептен бұл жерде челосының числасы средний, яғни бұл мид сапсы майы. 0,20 майы испарениеге жақын келеді дейтін кісілерге міне луч ног бұл жерде 9% көрсеткен, бұл өте тамаша. Енді айырды майдың бірнеше артықшылықтар көрсетілген. Егерде таза синтетикалық, тек қана осы Кронеолда бар оспа технологиясына дайындалатын майды құйғыларыңыз келсе, біздің Каспий дүкенімізде осы майларымыз қазіргі кезде сатылымда тұр.